Фруктовый салат жасаған кезде көп қыздар осы нәрсені біле бермейді ау деймін, өйткені өзім білген кезде таң қалдым. Көбінесе біз салатты жасаған кезде йогурт қосамыз ғой, суланып кетеді ғой соңғы жағы. Ал басқа әдіспен жасаңыздар, енді идеальный болып шығады екен. Көбінесе мен осы алма, банан, банан мен алма жақсы үйлеседі, майдалап турап аламын. Алманың сыртын ашсаңыздар да болады. Және үшінші қоспасы ол жаңғақ. Жаңғақты қатты ірі қылмай, орташа көлемде майдалап турап аласыздар, жегенге ыңғайлы қылып. Ал енді басты қоспасы ол 20 пайыздық қаймақ және осындай сгущенка. Осы екеуін жақсылап араластырасыздар, бір қалыпты осындай әдемі масса шығады. Толық қосамыз да, жақсылап араластырамыз. Осымен салатымыз дайын. Енді дәмі деген керемет болады, қыздар, жасап көріңіздерші. Суланбайды, езілмейді, дәмі мощный, жасап көріңіздер. Ютуб каналыма тіркеліп алыңыздар, қыздар, подписаться ны басыңыздар. Парақшам, каналым пайдалы. Инстаграмға да, Ютубқа да қосылып алыңыздар.